Елімізде жүргізіліп отырған тұрғын үй реформасының 2 жыл ішінде үйлердің тек 7% ғана мүлік иелері бірлестігіне өткен. Бүгін мәжіліс депутаты Екатерина Смышляева осы тақырыптағы сауалын индустрия және инфрақұрылымдық даму министріне жолдады. Ресми мәлімет бойынша пәтерлердің 80%-ына жаңа жүйе бойынша қызмет көрсетіліп жатыр деген ресми статистика бар, бірақ бұл шындыққа сай емес дейді депутат. Жағдай тек қалаларда ғана өзгерген, ал өңірлерде адамдар әлі сол баяғы пәтер иелері кооперативінің қызметіне жүгінуде. Өзін-өзі басқару жүйесі дұрыс атқарылып отырған жоқ. Сондықтан тұрғын үй реформасын жетілдірген абзал, деді депутат. За несколько месяцев до наступления дедлайна. Мүлік иелерінің бірлестігіне өтуге 1 шілдеге дейін уақыт берілді. Реформаны жүзеге асыратындар халықты жаңа жүйеге қорқытып үркітіп көшірмек болған. Тіпті жарық, газ, сусыз қаласыздар деген ескерту жасалған. Министрлік жұртшылыққа дұрыс ақпарат беруі керек. Қоғамдық басқару жүйелеріндегілер проблеманы көріп, жеке кәсіп есепшот ашып үлгерген. Осы жұмысты тексеріп, реттемесе болмайды.